Уф, өмір осы тірлік бітпейді. Есімді білгелі огород жинаумен болыппын бар ғой. Бұл огородтар мейлі аштық үшін және айлық үшін, ауылдың жағдайын жақсарту үшін жасауға болады. Әйтеуір күнкөріс осы 7 жылдан бері аш қалмау үшін күресіп келудемін. Мына ауылдың жағдайын қашан жақсартамыз, оны білмеймін. Так, енді анау огород қалды ма? Бұны да жинастыра салайық, мейлі. Өсіп кетті ғой бәрі, пісіп. Осы 7 жылдан бері, есімді білгелі, мен өмірімде бір рет болсын ғажайып оқиға көрмеппін бар ғой. Бір нормальный, бір странный нәрселер болса екен, бір ерекше күн болмапты менде. Үнемі осы ахуал, огород жинап жүремін. Так, мыналар қалды енді, осыларды да тезірек жинай салу керек еді. Так, осылай, осылай картошкалардың бәрін егіп тастайық қайтадан. Иә, бізде қара, екі огородты жинап, қайтадан егіп шықтық. Есесіне бізде бір ашыған картофель бар. Жақсы, бұны лақтыра салайын мен. Одан гөрі ар жағын, мынау біреудікі. Енді мына жақта менің тағы бір егіндерім бар, соларды жинастырып қайтайын. Мынау тоже бір жителдікі, білмеймін. Мынаны жинастыра беремін мен деген. Хоп, хоп, осы сәбіздерді жинап алайын мен деген. Вот, 11 ғана сәбіз шықты ма? Жоқ, по идее одан көп болу керек. Осының бәрін қайтадан егіп шығайын мен деген. О, жетпей қалды. Былай, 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 все. Тұра тұр, че то анау подозрительный. Не, мынау үйді бүйтіп терезесін бекітіп қойған мына ішінде. Так, че то көрінетін емес, түсінбедім. Так, мынаны жинап алайын мен тезірек. Иә, осыларды тезірек жинап алайын. Че то подозрительный, неге өйтіп қойды екен оны? Әне күні көргенде осы бұлай тұрмаған. Тағы да семені егіп қоя салайық осы жерлерге. Былай, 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 былай. Вот, болдық. Бізде әжептәуір азық жиналып қалды есесіне. Так, тұра тұр, мынау, ё-моё, үш жақтағы терезесі де бекітулі кәдімгідей. Не үшін екен? Бірақ есігі темірден, мен бұны қолмен аша алмаймын. Мынаны бұзайықшы. Оп, опа, алып тастайық. Так, тұра тұр, мына сандығы, мына сандықтың астындағы не ол, люк па? А мынау сандықта не бар? Да, есік, темір есік, кәдімгідей ашпасын деп қойып кеткен, бірақ кілтін қасына тастап кетті. Базар жоқ, башкатай адам екен кім болса да. Түсінбедім бірақ. А, есікті құлтап, есіктің аузына кілтін іліп кеткендей болды ғой мынау. Так, тұра тұр, бізге мына сандықты алу керек бірдеңе қылып. Оп, оп, вот осыны алайық шетке. Опа, так, мына жаққа қоя тұр. Мынау люк че то какой то, ашайық. Ал, оу, подвал дейсің ғой. Негізі дұрыс болмады рұқсатсыз кірген. Жарайды, жауып кете салайын дейін десем, бірақ ана подвал қызық болып тұр да маған. Жарайды, көрейікші, ішінде не бар екен. О, подвалы кішкентай ақ. Сандық, бұның ішінде не бар екен? Так, көрейік. Суық қарулар. Бірінші бөлімнің соңы.